Сәлем, достар! Қалайсыздар? Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер! Мен қазір пойыздамын. Бүгін желтоқсанның 31-і, мен үйге келдім. Вот. Бүгін сағат 5-тен 10 кеткенде пойыздан түстім. Одан кейін папа алып кетті. Сонымен үйге сағат 6-дан аса келдік. Келіп, шай ішіп, сосын ыдыс аяқтарды жуып шықтым. Вот. Мына жақта тұрған столға әлі мән бермей ақ қойыңыздар. Ар жақта басқа столға уже дайындап қойдым. Біз уже столдың үстіне заттар дайындап жатырмыз. Ойнайды күй кешемдеп шерменде, шаттығы мен мұңды сәттің алмасу заңдылығы бұл өмірдің білгенге. Өмір, өмір, өмір деген тамаша, өтеді жүрегіңді балаша. Көңіл, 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 көктем жаңаша, бәрі жақсы болады екен. Анам да бар, әкем де бар менің. Шүкір айтам Аллаға сансыз. Ақыл айтар таусылмайтын кенім. Не істер едім бұл екі жансыз? Жетеледің, жетектедің мені. Қолда барды аямадым сен. Ана, әке, жақсы көрем сені. Жүректерің жұмсақ, сондай кең. Разы болсын Алла сізге, ана, өмір беріп өсіргеніңе. Разы болсын Алла сізге, әке, бар қатемді кешіргеніңе. Тағзым етем алдыңызда, ана. Ақ сүтімді ақтай алам ба? Адамдардың денсаулықтарының бәрі мықты болсын, денсаулықтары мықты болсын. Ой, Годом. Жаңа жыл мерекесі құтты болсын баршаңызға! 2020 жыл сіздерге құт береке, отбасыларыңызға тыныштық, молшылық алып келсін. Менің видеом осылай аяқталды. Сіздер менімен бірге болғандарыңызға көп көп рахмет. Менің инстаграмыма тіркеліп кетіңіздер, Жұлдыз Ай. Және де осы менің видеома ұнаса, лайк басып және де комментарий жазуды ұмытып кетпеңіздер. Мен сіздермен қоштаспаймын, келесі кездескенше жетемін. Сау болыңыздар!